Қарағандының орталығында бүгін таңертең жарылыс болып, 4 адам зардап шекті. 40-қа тарта тұрғын қауіпсіз жерге шығарылған. 5 қабаттық тұрғын үйде апатқа орталық газдандыру жүйесіндегі ақау себеп болған. Жарылыстың күшті болғаны соншалық, 4 пәтердің қабырғасына зақым келіп, бетон плиталарда құлаған. Оқиға орнында жұмыс жасап жатқан құтқарушылармен қатар біздің түсіру тобымыз да жүр. Төтенше жағдай таңғы сағат 7 шамасында орын алған. Жарылыстың зардап өлген 4 бірдей пәтерге зақым келген. Қабырға мен терезе сынықтары 100 метрге дейінгі қашықтыққа ұшыпты. Апаттан Бейбітшілік бульвары атанатын аудан тұрғындарының зәрел құты қашқан. Просто очень сильный хлопок был, и стекла полетели, и начали люди кричать, и все. А я как стала, я с дивана упала. Вижу, выбежал мужчина, кричит, вызывайте скорую, вызывайте пожарных. Абырой болғанда адам өлімі жоқ. 4 тұрғында аздап күйік шалған және дене жарақаттары да бар. Үшеуі ауруханада емделуде. Олардың біреуі жарылыс болған пәтердің иесі. Она получает необходимый. Оған ауруын басу үшін қажетті ем көрсетілді. Бетін аздап күйік шалған, бірақ ол уақыт өте келе түгел жарылып кетеді. Мамандар жарылысқа газдың бөлмеге жиналып қалуы себеп деп отыр. Предварительно алдын ала болжам бойынша газ жүйесінде ақау болып, апат содан болған. Мейлінше қысқа уақытта барлық себеп салдары нақтыланатын болады. Газ таратушы мекеме директоры біздің қызметте мін жоқ. Апат пәтердегі құрылғының істен шығуынан болған дейді. Тіпті оны жөндеуден өткізуге үйесіне бірнеше рет кеңес берген екен. Мен ол пәтерге барғанмын. Есептеуіш құралдағы шлангтың жыртылып тұрғанын, ақау бар екенін көрдім. Жергілікті билік 4-ші және 5-ші қабатта тұратын тұрғындарды уақытша жатақханаға орналастырмақ. Өйткені олардың пәтері жөндеуді қажет етеді. 1-ші қабатта орналасқан кеңселердің де қызметі уақытша тоқтатылды. Ердәулет Байдулаев, Еркебұлан Тойболдин, 7-ші арна, Қарағанды.